Осы сюжетті айтылған көгілдір отынға қатысты тағы бір ақпарат. Қостанай облысында 2018 жылы екі ірі елді мекенге табиғи газ тартылған. Алайда газ құбыры жүргізілгенмен, тұрғындардың бәрі бірдей оның игілігін көре алмай отыр. Себебі көше бойымен келіп тұрған көгілдір отынды әркім өзінің үйіне өз қаржысымен кіргізуі тиіс. Ал оның құны өте қымбат. Мәселенің мәнісін Дәуренбек Әбдібек әңгімелеп берсін. Какое удовольствие, вы себе не представляете. Любовь Кузьменко, Әулекөл ауданындағы Аманғарағай ауылының тұрғыны, былтыр 90 айында елді мекенге газ құбыры тартылғанда, алғашқылардың бірі болып қажетті қондырғыларды орнатты. Енді игілігін көріп отыр. Алайда бұл қуаныш зейнеткерге арзанға түскен жоқ. 536 мың теңге жұмсапты. Көп адамдар қосқысы келді, бірақ қаржылары болмағандықтан қоса алмады. Сондықтан бағаны аздап түсірсе, мүмкін арзан пайызбен несиелеу жағын қарастырса, көпшілікке жақсы болар еді. Көшенің қарсы бетіндегі тағы бір зейнеткер Таисия Альт әлі көмір жағып күл шығарып жүр. Ол үшін іргедегі құбырдан көгілдір отынды үйге кіргізу қарманға айналды. Пенсии небольшие, как всем известно. Өздеріңізде білесіздер, зейнетақы мардымсыз қажетті соманы бір жыл ішінде жинау мүмкін емес. Бізге арнайы жеңілдіктер жасалса, немесе бірнеше жылға бөліп төлеуге мүмкіндік тудырса деген өтінішіміз бар. Аманғарағай ауылында 2000-нан астам түтін бар. Әзірге соның 42-сі ғана газ тұтынып отыр. Тағы 300-ге жуығы құжаттарды рәсімдеу үстінде. Ал бағаның қымбаттығы басым көпшіліктің қолын байлап тұр. Бұл мәселе облыс деңгейінде көтеріліп, қазір шенеуніктер жағдайды реттеуге тырысып жатыр. Барлық мынау тағы да подрядчиктермен ертең кездесу болады. Бірнеше подрядчик қосымша шақыртып, бағаларын арзандатып, қарап, қадағалап, қайсының ішіне тиімді екенін соны бағалап, сосын қаржыландыру мекемелерімен де ертең тағы да жиналыс ұйымдастырамыз. Кімге қандай кредитті, қандай несие беретін мүмкіншіліктері бар екен. Соның бәрін қарастырып, сосын барлық тұрғындарға соның бәрі жеткізіледі. Жалпы Қостанай облысында соңғы 3 жылда 8 елді мекенге табиғи газ тартылған. Бұл жұмыс 2015 жылғы газ таратушы кәсіпорын мен облыс әкімдігі арасындағы меморандум аясында жүзеге асып отыр. Соның арқасында аймақтағы табиғи газды тұтынуға мүмкіндігі бар тұрғындардың үлесі 62%-ға жетті. Елді мекендерді көгілдір отынмен қамту алдағы жылда жалғасады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.